Камералық оркестрдің алғашқы концерті өтті. Аталған камералық оркестр композитор, пианист Сәтжан Шәменовтің жетекшілігімен 2021 жылы құрылған болатын. Оркестрдің құрамы 15-ке жуық музыканттан тұрады. Камералық оркестр Құрманғазы оркестрінің 88 жылдық тарихында алғаш рет құрылып отыр екен. Бұл өнер ұжымының басты ерекшелігі домбыра, қылғобыс секілді ұлттық аспаптарға басымдық беруінде. Ал концерттік бағдарламасы күйден классикалық шығармалармен, авторлық музыкалардан құралған. Жаңа өңдеуден өткен шығармалар көрермендерге ерекше көңіл күй сыйлады. Бастамамыз әрине біріншіден халық әндері, күй, классикалық музыка, авторлық музыкаларға сипаттау. Өз басымыз соңғы 6-7 жылдықта көптеген Азия елдерінде өткен, Орта Азия елдерінде өткен фестивальдарға қатысып, сондай бір ой болып, әйгілі Құрманғазы оркестрінің ішінен сондай бір камераны ашқаныма өзім қуаныштымын. Бұл жердегі құрам оркестрінің жастарынан құралған болатын, осы тәуелсіздіктің 30 жылдығына, жаңа айтқандай, соның тәуелсіздіктің 30 жылдығымен құрдастары да бар, музыканттар. Енді әр Құрманғазы оркестрінің әр музыкантын әртүрлі конкурстарға қатыссаң еш күмәніміз жоқ орын алмайтынына, қалайда болса орын алатын, бұл ең таңдаулы музыканттар ғой. Сондықтан жаңағы жастардан құралған оркестр, бұл енді осы тәуелсіздіктің 30 жылдығына болып келесі жылы жауып қалады деген оркестр емес, келесі жылы тағы да құрамын күшейтіп жалпы Астанада, Алматыда, Қазақстанның ішіндегі тағы да осы жобаның проектісі ғой, ары қарай жоспарлап отырмыз концерттерін беруге.